Облыста жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың үшінші кезеңі басталды. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін байқауға биыл 500-ден аса оқушы қатысуда. Кіл мықтылар қашан анықталады, сайыстың ерекшеліктері қандай? Тақырыпты тілші жалғастырсын. Білімділер бәйгесіне қатысушылардың бірі 11-ші сынып оқушысы Сабина Әбілбашарова. Ол гуманитарлық бағыттағы пәндер бойынша білімін сынап шықты. Еш қиындықсыз небәрі 2 сағатта тапсырмаларды орындап уақытынан бұрын аяқтадым дейді. Математика пәнінен кейін есептер күрделілік болды. Және де бізге 3 сағат уақыт ішінде 3 есеп шығару керек болды. Бұл жерде тек қана білімді ғана емес, сонымен қатар логиканы да қажет ететін есептер болды. Сол үшін де асықпай отырып шығарып, ойланып, барлығын жүйелі түрде жазып кетуіміз керек болды. Мен осы 2 сағат ішінде олимпиаданы бітірдім. Және де өзімнің жеңіске жететініме сенімдімін. Пандемия білім саласына біраз кедергі келтіргені жасырын емес, бірақ оқу білімге әркімнің таласы бар. Сондықтан да оқушылар қарап қалмай белсенді қатысыпты. Олимпиадада гуманитарлық бағыттағы пәндерге басымдық берілген, мұнымен қоса логикалық тапсырмалар да бар. Білім додасына тек 9-11 сынып оқушылары қатысқан. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, жарыс кезінде ешқандай тәртіп бұзушылық тіркелмеген. Құқық бұзушылық дейік, немесе олимпиаданың ережесін, тәртібін бұзу фактісін кездестірген жоқ. Олимпиаданың таза өтілуі, олимпиадада жұмыстарда келеңсіз жағдайлардың болмауы көп айтылады ғой. Осы мақсатта биылғы жылғы олимпиаданың өткізу нұсқаулығында өзгешеліктер бар. Соның бірінші бала жұмысын орындап, сосын тапсырады ғой. Сол кезде бірден сканирование жасалынып, сайтқа салынады. Екіншіден қазылар алқасы тексереді. Тексергеннен кейін олардың да жұмысы ведомство толтырылады. Баланың аты жөнесімен, шифрымен, баланың жұмысы шифрланады. Шифрланғаннан кейін ол қазылар алқасына жіберіледі. Бақ шабама, бап шабама ол жағы 1-ші наурызда анықталады. Кіл мықтылар арнайы дипломдармен марапатталады. Қараптың жұлдызы Тілеғабыл Ғұмаров, жаңалық қызметте.